жай жұмыста жүрсең, жұмысың бітті ме сағат алты? Келіп демаласың. Алғандарда ондай жоқ, өзінде жоқ. Кейде түнде де ойлайын, кешкісін де ойлайын. Ғалымдардың енді басы, менімше күні түн істеу керек. Ол демалыс сияқты. Ғылым қызық. Кейбір бір мәселемен шұғылданады, жас кезінен бастайды, өмірің аяғына дейді. Менің атам 1918 жылы Түркияда тұрған, Меккеге барған. 1926 жылы Түркияда күрттер көтерілісі болған. Талай күрттерді қанат тастаған. Соның ішінде менің де әкем бар. 1926-тан 29-ына дейін қазіргі Измир дейтін қаланың түрмесінде отырған. Сонда барлығы біздің туысқандардың барлығы сол Түркиядан қашып, анау Аракс дейтін бір өзен бар. Аракстан өтсең, шегара Аракс. Ар жағы Түркия, бер жақсы Азербайджан. Сон келіп Азербайджан біз қонғанбыз. Бұл әкем сонда түрмеде қалған. 29, ал біз 20, біздің ағаларым, туысқандарымыздың барлығы 26 жылы қашып келген. Ал әкем болса, 29 күн түрмеден шыққан, 29 жылы түрмеден шыққаннан кейін қайтып келеді Азербайджанға. Күрділер таяу шығыстағы көне халықтардың бірі. Жер жүзінде 25 миллионға жуықтайды. 19-шы ғасырда қысым көрген күрділер орыс патшасына қарасты аймақтарды паналай бастады. Кавказға ерікті түрде қоныс аударады. Бірақ төңкерістен кейін сталиндік саяси қуғын-сүргін басталғанда күрді халқының басына тағы қара күн туды. Туған жерім Азербайджан. Бірақ 5 жасымда 1937 жылы ноябрь айы қыстың басталғаны бізді жер аударды. Себебі не екені есімде бар. Келді формамен, милицияның формасымен. Сіздерге бір 24 сағат уақыт береміз. Дайындалып ең негізгі заттарыңызды, киімдеріңізді аласыздар, сіздерді жер аударамыз. Неменеге, қайда аударады, ешкім білмейді. Енді бір сөтке деген кейін бәрі даптайын бұл, енді пойыз қалып келіп, пойызға салып, екі ай жүрдім. Әлгі мал таситын вагондар, әрбір бұрышта, енді бір семьядан, бір әулеттен, екі ай жүріп, екі алып келіп Таразға. Сол кезде әулеті аты. Содан пойыздан шығарып мәшінлерге салып, қыс қар нерде. Бүден дейтін жерге алып келді, дапталы, еш нәрсе жоқ, қазір Түркістан совхозы. Сонда алып келді, мен осында көктем шыққанда үй салып береміз, үй салып берді. Күрділер үшін арнайы салынған мекен Қасқабұлақ аталды. Тау арасындағы ауылда электр жарығымен байланыс жоқ еді. Жол мен медициналық мекемеде болмады. Ондай игіліктер бар Шолақтау 20 шақырым жерде. Кейін Шолақтау ауылы Қаратау қаласына айналды. Қасқабұлақта тұрған күрді жастары 7 жылдық мектепті бітірген соң колхозда жұмыс істейтін. Мен 1948 жылы мектеп бітірдім Қазақ мен Талас ауданында. Соны енді институтқа барып түсейін десем, маған комендант дейтін болды. Паспорт бермейді, сенің ауылдан шығуға ақың жоқ. Сөйтіп сол бір жыл отырғам. Шаққа шығылмай, оқыға бара алмай. Сон енді жаза бастадым Сталинге дейін. Мен не күнім бір. Осы не үшін жер аударған білмейм. Ал оқыға сол кезде кеңес одағы оқу керек, оқу және оқу. Ал мен оқыға жібермейді. Сон маған барып жауап келді. Сталиннен комендатура арқылы. Оқыңа болады. Ал астаналарда болмайды. Астаналардан басқа қалаларда оқу болады. Үсінде жауап келді. Сон сұрай берсем, соларда педагогикалық институт бар екен, одан басқа ішерде институт жоқ. Оқын келсе, анда бар. Оқын келмесе, үйде отыр. Ол сонда мен документтерін сонда жіберген, соларда. Осы институтты бітірген соң оқуын жалғастырмақ еді.
бірақ Алматы қаласына баруға хақысы жоқ екен. Содан Нәдірді Шолақтау кентіне мұғалім етіп жіберді. Ол мұғалім болып жүргенде Сталин өліп, жылымық кезең басталды. Әйне болса біз, енді жол ашылды, паспортын ауыстырып алдым. Паспортынан штамп жоқ. Қайда барай, Москваға барай. Сол Москваға барып, аспирантураға түстім. Сол жылы, 1956 жылы, орталық комитетінің қаулысы шықты. Одан былай, кандидат диссертация болсын, доктор болсын, оның нәтижесін журналдарға шығару керек. Бұрын ол жоқ екен. Бірінсен жазады, дипломды жұмыс сияқты. Әкелетті қорғайды. Қалық ғалымдар білмейді екен. Сонда қаул қабылдағаннан кейін, ал қайда шығару керек, тырса бастады. Үш жылдың ішінде мен бір мақала Англияда шыққан. Екі мақала Алматыда шықты. Москвада шықты. Сол тұста Шымкентте жаңадан Қазақ химия технология институты ашылды. Оған ғылым докторлары қажет болғандықтан Нәдіровті арнайы жіберді. Және ғылыми жағынан проректор етіп тағайындады. Шымкентте мұнай айыратын завод сала бастады. Мұнай кафедрасын ашты. Мұнай айыру кафедрасын ашты. Маман жоқ. Меңгеруші болады. Сөзін маған ректор айтты. Осы кафедраны басқаршы. Мұнайды үйрен, оқы. Сол кафедраның бірінші меңгерушісі болып, сол кафедра арқылы бара-бара мұнайшылармен танысып, мұнай айыру технологияларын, мұнай зерттеу технологияларын сөйтіп, сонда болып белгілі мұнайшы болып шықты. Әлемде мұнай химиясы 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан дами бастады. Кеңес одағы бұл салаға Сібір мұнайын игеру басталған 60-шы жылдардан кейін көңіл бөлді. Мұнай химиясы өнімдері әлемдегі органикалық өндірістің жартысын, ал химия өнеркәсібінің 1/3 құрады. Мен ол кісіні алдымен сыртынан таныс болдым. Бұл 1969-70 жылдары біз Москвада, мен аспирантурада оқитынмын. Сол кезде біз естік, біздің Шымкенттегі Қазақ химия технологиялық институтына бір жаңа проректор келіпті ғылым саласынан. Кейін аспирантураны бітіріп қорғап келгеннен кейін жұмыс бабында ол кісіге жолықтым. Ол кісі мені шақырып алып, мына студенттердің ғылыми одағын басқаруды тапсырды. Енді мен ол кісіден көп нәрсе үйрендім. Мына өмірлік ұстазым деп айтуыма болады толығымен. Мұнайды табу, геология. Мұнайды шығару, мұнайды айыру. Мұнай жердің бетіне шығарғанда құм, су, мұнай бәрі аралас. Оны айыру судан, құмнан көп ғылыми проблема. Сол саладан ойнап тапқан бір екен. Тасу жағынан мемлекеттік сыйлық алған баяғы. Алатын болсам да Бузачи дейтін анау полуостров бар Бузачи. Содан мұнайды тауып 75 жылы. Қой екен. Ал қалай тасу керек? Шевченкоға дейін тасу керек трубамен, құбырмен. Біз оның технологиясын ашып бердік. 70-ші жылдардың ортасында Нәдіровті Гурьев қаласындағы мұнай химиясы және табиғи тұздар ғылыми зерттеу институтына директор етіп тағайындады. Жігерлі директор институтқа жаңа ғимарат салғызды. Шикі мұнайды тазартудың бірнеше технологиясын енгізді. Институт ашқан 20 жаңалықты үкімет құпия деген белгімен тығып ұстады. Батыс Қазақстанның мұнай кен орындарының мұнайын зерттеп құрамын. Сөзін қалай айыру керек, қалай пайдалану керек осы мәселемен жүрдім. Сонда біз әлгі кірі дейтін, қазақтың кір деген сөзінен шыққан, жердің бетіне шығатын мұнай, битум, топырақ, құм аралас. Ол Қазақстанда 140-тан астам кен орындар бар екен. Осының технологиясын дамытайық, бұларды қалай пайдалану керек деп. Ал осы мұнай, құмды мұнайды 35-ші жылдары Канада басаған. Енді біз несі басқаша кеттік.
сөйтіп жүріп талай заттар шығардық, талай технологияларды шығардық. Мұнайлардың барлығы көрсетілген мұнай газ кен орындары барлығы, көрдіңіз бе, толып жатыр. Енді бұлардың барлығында толып жатқан мұнай жатыр деуге болмайды. Бұл енді геофизикалық методтармен тапқан. Сосын барат, әлгі қазат, сонда барып көреді. Мұнай қанша бар, көп ба, аз ба, қашаған өзіне алатын болса бар. Сосын қаза бастады 10 жыл бұрын, бар екен. 62-65% Қазақстанның территориясы мұнай бар, газы бар жер. Ол талай ұрпақтарға жетеді. Мұнайды игеру мен өңдеу технологиясында жаңалықтар ашқан үшін Нәдір Кәрімұлы мемлекеттік сыйлық алды. Қазақ ССР ғылым академиясы төралқасының бас ғылыми хатшысы қызметіне жоғарылады. Еламе да жүзіңіз тұр гелек білінді. Антабижнақын Нәдір Кәрімұлы төз бойма бұйы ішек ұнур. Нәнің мағанасы айтам 40 миллион ішінде. Бірінші академик, сен бізім үшін бір жұлдыз болдың, бір нұр болдың. Біз әр уақыты 40 миллион халық сені сыйлайды. Солай сенің еңбегіңмен дүния бойынша бүкіл дүния сенің шығармаларыңнан үлгі алады. Солай мағанасы. Осыдан 30 жыл бұрын ба бір катализаторлар жасайтын едім, майды тазалайтын. Өсімдіктерден алатын майды тазалау үшін катализатормен шұғылдандым. Сөз қарасам, менің катализаторым мұнай майдың ішіндегі бар витаминдерді жинап алады екен. Сосын ой келді, қандай витаминдер? Көрейік. Құрамын көрсек, толып жатқан токоферолар. Ол витамин Е деген сөз. Сонда бәрі халықтың барлығы, ғалымдардың барлығы айтады, альфа-токоферол бір изомері бар, соны витамин ретінде пайдалану керек. Адамға өте қажетті витамин, и малға да соны. Сонымен көрейін шығыз, бір изомер ма, көп па, бір кісіге кандидат диссертация ретінде бердім. Қарасақ, 8 изомері бар екен. Сосын ол изомерді қалай бөліп алу керек, қалай өздерінше жеке-жеке бөліп алу керек. Солардың енді биологиялық қасиеті қандай екен, малға бергенде не болады екен. Бұл ой ғой барлығы. Мен мұнай емес, менің салам емес, бірақ қызық. Негізі химик Нәдіров осылай биология ғылымына да атсалысты. Оның жетекшілігімен биологиядан 8 кандидаттық, 2 докторлық диссертация қорғалды. Жер сілкіну проблемасы бар. Менен алыс, маған жақын емес. Менен алыс. Бір академик Курскеев дейтін бар, Абдрахман Козлович, ингуш. Талай жыл сейсмология институтының директоры болды. Вот соған мен айттым, неге жер сілкінеді? Давай зерттейік, көрейік. Дүние жүзілі шұғылданады осы мәселемен. Неме? Неге? Дәл күннің энергиясы жоғар, осы жерде айтатын болайық, жоғар деңгейде болғанда күннің энергиясы жердің астында жиналады екен. Сол жиналады да, сол энергияны енді шығару керек, пайдалану керек. Ал мені шыға бастағанда жер сілкінеді. Сондықтан да жер сілкінің өзі күнмен аймен байланысты. Бір-екі мақала шығардық екеуміз. Қазақстанның оңтүстік шығыс аймақтары жер сілкінетін өңірге жатады. Кейінгі жылдары мұндай табиғи құбылыс батыс аймақта да байқалды. Нәдіровтің мақалалары бұл салаға тың қозғау салды. Бәрібір ол өзінің басты бағыты мұнай өндірудегі зерттеулерден қол үзген жоқ. 2002 жылы мұнай Атырау мұнай газ институты
өтті, үлкен халықаралық конференция өткізді, қаул қабылдады. Осы біздің институт жыл сайын халықаралық Надиров оқуларын өткіземіз деп өздері қаул қабылдады. Бірінші оқуларды 2003 жылы өткізді олар. Мұнай мен газ институты жоғары білім беретін және академиялық зерттеулер жасайтын екі мекеменің негізінде 1999 жылы құрылды. Ол елдегі мұнай мен газ саласының инженерлер мен ғылыми қызметкерлер даярлайтын ең іргелі ғылыми оқу орталығы болып табылады. Өткен өмірдің бедері көп, бергені тіпті көп. Жылдар бойы жинаған қаламдар арқылы талай үлкен кездесу, ықпалды қайраткерлерді еске түсіріп отырады. Өмірбек Жолдасбековпен бірге инженерлік академияны құрған жылдардың өзі неге тұрады? Қаламмен бір нәрсені жазамын ғой. Сиясы біткеннен кейін лақтырып жіберетін еді. Сосын осындай ой келді, мен маған неге лақтырамын? Маған еңбек етті. Осы ручкамен бір нәрселерді жаздым. Ол істеке болып қалды тарихта. Неге лақтырамын? Жинай бастады, сыйлағанда не береді? Ручка береді. Олар үшін талай-талай ручканы, талай кісілер белгілі-белгілі ғалымдардың, мемлекет қайраткерлердің берген ручкалары бар. Біреу соның ішінде қазір Ирактың президенті Талабани берген ручкасы бар. 89 жылы біз Парижде бір конференцияда танысқанбыз. Талам жинауға өстенген ғалым Надиров ата-баба тілі мен дәстүрінде жоғалтпай сақтайды. Қазақстан халқы ассамблеясын заңдастырып, мәдени орталық құруға мүмкіндік берген мемлекет басшысына деген алғысы шексіз. Қазақстан халқы ассамблеясы президент жанындағы кеңесші орган. Ол мемлекетті мекендейтін ұлттар мен ұлыстардың мәдениетін, тілі мен дәстүрін жан-жақты дамыту мақсатында құрылған. Біз бүгін Қазақстан халқы ассамблеясында Қазақстан күрттерінің барбан қауымдастығында отырдық. Мынау қауымдастығын Birinci gününden Nadiров Kerimovich'in emeği var. Nadiров birinci günden Kazakistan Kurtları Barbank Kavundaslığında uyumdaştığını cümleler yazadı. Bizim folklorni grupala, Kürdü dili, Kürdü medeniyeti, Kürdü tarihinde bu kısı her vakta da bizde komak yazadı. Ата бабаның мәдениетін, тілін ұстау керек, сыйлау керек. Мен кейде менен сұрайды, әлгі исторический орудие дейді, мен оны есіп қалмаймын. Менің туған жерім, менің елім Қазақстан. Ал ата бабаның туған өскен жерлерін әрине, ата бабаңды сыйласаң, ол жерді сыйлау керек, ол тілді сыйлауың керек, мәдениетін сыйлау керек. Оны ол да керек, қолдан келген көмекті беріп отырамыз. Вот. Анау енді кеңес одағы құлағаннан кейін біраз ғалымдар кетіп қалды. Шетелге. Анда кетті, мында кетті. Біреулер менді шақырды, біреулер Америка шақырды. Анда Германия шақырды. Еш шақырмады. Осында өстім, осында адам болдым, осында маман болдым, осында ғалым болдым. Осында менің еңбегімді бағалады. Енді оған еңбек деп іші қыл. Осында тудым, өстім, осында қайтыс болдым. Шетелге де барсам, оны мені ешкім күрт демейді, орыс демейді, Қазақстанның ғалымы деп. Оны мен мақтаныш ретінде құрметтеймін.